Бірінші қыркүйектен бастап облыста шомылу маусымы ресми түрде аяқталды. Жазғы кезеңде тиісті қызметтер апатты жағдайлардың алдын алу үшін үлкен тәжірибелік іс-шаралар кешенін жүргізді. Жергілікті атқару органдар жүзге тартам бақылау жұмыстарын жүргізіп, су айдынның түбі мен жағажайлардың маңын тазартты. Сондай-ақ 17 жағажай демалуға жарамсыз деп саналған. Облыстың су айдындарында 61 кәсіби құтқарушы, 4 апаттық құтқару және су асты құтқару бөлімшелерінің қызметкерлері жұмыс істейді. Бурабай, Зеренді, Қопа және Шуша сондай-ақ Қопа көлдерінде бір жылжымалы бекет орналасқан. Құтқару бөлімшелері 21 адамды құтқарды, оның 8-і бала. Жүргізілген алдын ала шараларын қарамастан, биылғы шомылу маусымында 14 адам өлімі тіркелді. Оның 5-і кәмелетке толмаған жасөспірім. Суға шомылу маусымының барлық кезеңінде мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, 11 мыңнан астам рейдтік патрульдік іс-шара жүргізіліп, нәтижесінде 839 адам әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 4-ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Айымгүл Назарова, Қайырбек Төлегенов, Әлшер Шықубаев, Көкше ақпарат.